Түркияда Гүлен қозғалысына қатысы бар деген күдікпен тағы 200-дей судья мен прокурор қызметінен қуылды. Осылайша елде төтенше жағдай режимі жарияланған сәттен бері әділет органдарынан шығарылған қызметкерлердің жалпы саны 4000-нан асып кетті. Ал Анадолы ақпарат агенттігінің хабарлауынша, бүгін Ыстамбұл бас прокуратурасы 55 судья мен прокурорға қарулы террорлық ұйымның мүшесі деген айыптағы оларды тұтқындау жөнінде шешім шығарды. Естеріңізге саламыз, Түркияда былтыр шілденің 15 күні болған төңкеріс әрекетінен соң барлық мемлекеттік мекемелерде жаппай тазалау жүргізіліп жатыр. Оның аясында құзырлы органдар әскери бүлікке қатысы бар деген айыппен 100 000-дай мемлекеттік қызметкерді жұмысынан босатып, 32 000 азаматты абақтыға жапты.